Қазір емес, ең бірінші болған жайтты баяндап, мына мақұлықты тұтқындау керек. Жұрттың бәрі қандай қауіп төніп тұрғанын білуі тиіс. Негізі мен қауіпті емеспін. Керісінше, ешкімге зиян тигізбеймін. Мұншалықты уайымдаудың қажеті жоқ. Негізі менің алғашқы Тоқтаңыз, тоқтаңыз. Сіз бізді қорғауыңыз керек емес пе? Иә, мен Америка халқын қорғаймын деп ант бергем. Әй, біз кімбіз сонда? Кобра, сен дұрыс айтыпсың. Зертханадан анықтама келді. Мұндайды бұрын көрмегенбіз. Өтінемін. Маңызды бірдеңе болып жатыр. Қосымша дәлел таптың ба? Ол менің сіңлім. Бізге тек осы ғана көмектесе алады. Жарайды. Айтпақшы, білезікті шешіп қойдым, ыңғайсыз екен.